Азан Кизет Ислам Агарту порталы ұсынады. Бисмилла, алхамдулилла, вассалату вассаламу аля ман урсила бин худа ва баат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллах Тағала өзінің қасиетті Құран кәрімінде «Валиллахи ласмаул хусна фадууху биха». Аллаға сондай көркем есімдер тән, сол есімдерменен оған жалбарыңдар дейді. Мінекей бүгін сол Алланың 99 көркем есім сипаттарының бірі Әл-Муиз есімі. Әл-Муиз бұл қуаттаушы, ардақтаушы, әзиз қылушы деген мағынаны білдіреді. Яғни Алла Тағалаға құлшылық қылып, Алланың бұйырған бұйрықтарын орындап, тиған тиімдарынан тиылған, Аллаға жалбарынған пенделерін Алла Тағала осы Муиз есімменен қуаттайды, оларды өзгеден үстем етеді, ардақты етеді. Бұл Муиз сөзі қайдан шықты? Әл-Муиз есімі Құранда келеді. Алла Тағала өзінің қасиетті кітабында «Қул илләхумма мәлікәл мүлкі тұтіл мүлкі мәң тәша, ва тәнзиу мин мәң тәша, ва туғиззу мәң тәша, ва тузиллу мәң тәша». «Биядика л-хайр, иннака аля кулли шайин қадир» дейді. Эй, Мухаммед, сен өзіңнің үмметіңе айт. Эй, мүлік иесі болған Алла, сен қалаған пендеңе мүлікті дүниені бересің, ал қалаған пендеңнен егер қаласаң, дәулетін аласың. Қалаған пендеңді әзиз қыласың, ардақты етесің, қуаттайсың, ал қалаған пендеңді қорлайсың, бүкіл жақсылық сенің қолында. Және расында сен бүкіл құдірет күшке иесің деп айт деп. Аллах Тағала Құранда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға осылай ескертіп, өзінің үмметіне ескерту жасауға бұйырады. Осы жерде ва туизу мән таша, яғни Алла Тағала айтады, әзиз, Муиз, әзиз болған, Муиз болған Алла өзінің жаңағы өзіне жалбарынған, сиынған, Алладан басқа тәңір жоқ деп біліп, Алла Тағаланы ғана мойындап, Алланың бұйырған бұйрықтарын орындап, тиған тиімдарынан тиылған пенделерін Алла қаласа, өзгелерден ардақты етеді, үстем етеді, өзгелерден қуатты қылып қуаттайды осы Муиз есімменен. Алла Тағала пайғамбарларын осы Муиз есімменен қуаттайды, пайғамбарларын күнәдан сақтайды, пайғамбарларын дұшпандарының алдында әзиз етеді осы Муиз есімменен, ардақты етеді. Алла Тағала осы Муиз есімменен әулелерін, уәлилерін қуаттап, ардақты етіп, жәннаттың төрінен орын береді. Және Алла Тағала осы Муиз есімменен өзінің сүйікті құлдары, Ибадур Рахман болған құлдарын бүкіл жамандықтан қорып, оларға да жәннат төрінен орын береді. Егер қандай да бір пенде әзиз болғысы келсе, ардақты болғысы келсе, өзгелерден үстем болуды қаласа, қуатты болуды қаласа, онда ол Алла Тағалаға жалынып, жалбарынып, Алланың бұйырған бұйрықтарын орындап, тиған тиімдарынан тиылуы қажет. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның салып кеткен жолыменен қалдырған сүннеттерін орындап, қашан сол кісінің жолымен, сүннетімен жүретін болса, Алла Тағала ол кісіні өзгелердің алдында өзінің осы Муиз есімменен ардақтап, құрметтеп қояды. Жалпы бұл Әл-Муиз пендені, Аллаға мойынсұнған пендені қуаттау, ардақтау, әзиз қылу, өзгелерден үстем қылу деген мағынаны білдіреді.